Қымбатты телекөрермен, тікелей эфирде таңдар ақпаратты сазды бағдарламасы. Ендеше студия қонағымен таныс болыңыздар. Сапарай Бектан, қолөнер шебері, оның сол сағынан өнер тамған шебер. Міне осындай тәтті. Сонымен қатар тәтті пісіретесің ғой. Иә, әрине. Қош келдіңіз студиямызға. Қош келдік. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, керемет. Енді біздің таңертеңгі уақытта студиямызға тәттілерді ала келіп, сіз өзіңіздің қолыңыздан шыққан дүниелер, иә? Тоқталып өтсеңіз. Мен үйде отырып, осындай тәттілерді жасап, балаларыма берем. И, неге, заказдар қабылдайым. Негізі, біз сіздерге таңертеңнен пісіріп алып келгенім, аштықы, табиғи аштықымен жасалынған нан. Бірінші тұрған. Демек, мынау. Қазір кезде көп адамдар бұлай аштықымен жасамайды, тұрож қолданады. А табиғи аштықыны бізде баяғыда қазақтар негізі аштықымен істеген нандарды. Табиғи жолмен. Ал екінші тұрған менде фисташкалы рулет. Оны фисташкадан болған, фисташканы майдалап, содан жасанған рулет. Ал келесі үшінші тұрған, үйде мысалға балалар печеньелерді істеп, тастап, жемей, үйде көп үйіп кетсе, мысалға оны тастауға. Демек, лайфхак ретінде, дәл осындай дүниеде алып жасауға болады, иә? И оны мысалға тастап жіберуге қимайсың, обалсынасың, содан кейін оларды майдалап, арасына тәтті болу үшін, либо қызықты жеу үшін балалар банан қойып жеріп, сгущенкамен араластырып, осындай әдемі қылып беруге болады. Қайтадан оны жеп қояды, сұрап болмайды. Демек, бүгінгі жасап әкелінген дәл сол қалып қойған тәтті нандардан қалған дүниеден ортасына арнайы джемсті салып дегенде, ол банан. Табиғи аштыққа келетін болсам, табиғи аштықлар негізі жүзімнен жасалады, немесе бананы, алмадан жасалынады. Алманы турап, арнайы баклашкілерге, бір жарым, екі литрлік баклашкіге салып, үстінен су құйып, 5 күндей несін аузын жауып, крышкасын жауып, қойып қоямыз. Ол өзінен өзі газ шығып, ашиды да, алма. Содан кейін... Айта беріңіз. Алма ашып, оның алманың суынан осындай аштықы жасап шығаруға болады. Демек, суынан қалай көтерілген деп мен таңырқап тұрмын, шында да. Қараңыздаршы, көрермен. Нан өте әдемі болып аштылған және оны әдемі етіп пісірген. Бүгінде сұраныс қаншалықта? Қазір аштықсыз мен нандар кішкене қымбаттау келеді. И сол үшін оларға өзім үйімде жеу үшін жасап жатырмын. А басынан осындай тәттілерге заказдар, сұраныстар келіп жатыр. Сіз кімнен үйрендіңіз бұны? Қанша уақыт? Басында мен өзім қызығушылықпен үйде жасап, сондай әлеуметтік желілерден мастер-класстар өтіп, үйреніп, барып, офлайн, онлайн барып қатысып жүрдім. Солай үйреніп, кейін өзімді кішкене кішігірім кәсіп ретінде үйде құрытпас үшін осыларды қабылдап, жасап беріп, ризашылықтарын алып жүрген жайым бар. Өте керемет. Енді Нұркен байқасаң, Сапарай Созақ ауылының келіні, қателеспесек. Созақтан келдіңіз, иә? Дәл қазіргі таңда қалада тұрып жатсыз, иә? Қалада кішкентайым болған. Қазіргі таңда екі ананың баласы, иә? Осының барлығына қалай үлгересіз? Өзіңіз келінсіз, әрі екі баланы қарау деген, ол қазіргі таңда оңай емес. Иә, әрине, оңай емес. Қазір кішкене екінші балам кішкентай болып тұрғандықтан, кішігірім бұндай нәрселерді көп істемеймін, жиі-жиі істемеймін. Сирек істеп тұрам, ал үлкен өскеннен кейін енді қайтадан қалыпқа келіп, постоянно қабылдайтын боламын ғой. Бұндай нәрселерді негізі шаршатпайды өзіме ұнағандықтан. Керісінше шабыталам. Шабыталам, үйдегілерге пісіріп берген кезде қуана-қуана жеп, рахметтерін айтып, мына тәтті болыпты, күшті қалай істедің деген кезде мен одан сайын шабыталып, тағы да істегім келіп тұрады да, күнделікті шайда бір нәрсе болмаса, шай ішкен құрлы болмаймыз да, уже әдетке айналып қалған. Тамаша, енді жалпы біздің өңірімізде өз бизнесіңді ашу қаншалықты қиын, қандай мәселелерге баса мән беру керек? Негізі, бірінші адам өзінде шабыт болатын болса, бұндай нәрселерді ашу қиын емес. Қазір қолдаулар да көп,
гранттар да бөлүн жатыр. Мемлекеттен арнайы кайтарымсыз гранттар бар. Өзүмө кичкене келип алсам, ол жагында карастырууга болот. Негизи мүмкүндүк көп коюп истейм деген адамга. Тамаша. Энди Сапарай, жалпы айткан кезде казиргі таңда әлеуметтік желіде өзің қаншалықты белсендісің? Бізге де осы дүниелерді үйретші, бізде үйренейікші дейтін адамдар көп па? Онлайн немесе офлайн бағытта үйренемін деушілер. Негізі басында офлайн, онлайн мастер-класстар өткіздім. Үйге жасап, офлайн қыздар келіп, үйреніп кетіп жүрді. Қазіргі уақытта кішкене тоқтап тұр ол да. Бірақ негізі олардың барлығын істеймін. Әлеуметтік желілерде де қатты белсенді болмасам да, өзіміздің кішігірім ауылдың өзінде осылай заказдар қабылдап, үлгере алмай қаламын да. Сол үшін әлеуметтік желіні дамытуға болады. Енді өзіңіз үнемі осылай киініп жүресіз ба? Қазақшаланып па? Иә. Негізі қазақшылыққа жүрегім жақын. Барынша бір жерінде сырғасын болса да, бір нәрсесін тағып жүруге тырысам. Бір ұлттық кодты қалыптастырып тұрғым келеді дейсіз ғой. Бәрекелді, енді қазақтың келіндерінің бойынан қандай қасиет көргіңіз келеді? Қазақтың келіндерінің бойынан негізі келіндер үйде отқан кезде көбісі ойлайды ғой. Еш нәрсе бітіріп жатқан жоқ, барлығы алда кетіп қалған сияқты, өзі артта қалып кеткен сияқты чувствода болып жүреді. Өзімде де басында негізі сондай болды. Кейін өзім оқи келе, дамыта келе, бүкіл адамдардың дамуына болатынын сезінді. Осылай кішкене болса да, бала қарасаң да, үйде отырып бір тамақ істеп берсең де қарапайым. Соның өзі үлкен жұмыс негізі. Үйде отырған келіндерге айтарым, өзіңіздің бір жақсы қасиетіңізді табыңыздар деймін да, и сол жағынан дамытыңыздар. Барлық нәрсе мүмкін емес нәрсе жоқ негізі. Мүмкін барлық нәрсені істеуге болады. Өйткені әйел адам үйде отырған кезде күнделікті бір жұмыс, иә? Дәл содан жалықпау үшін дәл осындай түрлі дүниелерді. Мысалы, ол тігім болсын, тәтті болсын, кішігірім. Енді кейде келіндері жаңағы тәттіні былай пісіріп жатса, жаңағы қойды сойып тастап, оның ішегін тазалап деген сияқты. Оны әлеуметтік желіге де жүктеп үлгеріп жататын келіндерді біз көріп жатамыз. Бұның барлығына уақытты қайдан табасыздар? Қонақ келіп жатады, үйде ата ене, бала шаға, осының барлығынан энергияны жалпы қайдан аласыздар? Осыларды істеп энергия аламыз ғой негізі. Негізі үйде барлығы ауыз біршілікте болса, барлығына үлгеріп болады. Түсінушілікпен қарағанда бір-бірлеріне түсініп, көмектессе, сол кезде үлгеруге болады деп ойлаймын. Өзім солай ойлаймын. Кейде көптеген келіндерді көріп жатамыз. Бірі енесін жамандап жатса, бірі жақсы жағын айтып жататын. Бес осақ бірдей емес. Ал сіз енеңіздің қандай қасиеттерін жақсы бағалайсыз? Мен негізі енемен, атаммен бірге тұрамын ғой. Негізі ол плюс деп ойлаймын да өзіме. Әсіресе балаларға. Балаларға. И атасын жақсы көреді. Басында маған келмейді. Маған бір тамағын қарын тойдырып алу үшін келсе, қалған жағын барлығын атасына, апасына барып, солармен бірге ойнап жүреді. И қолыңда босайды, осы нәрселерді пісіріп, рахметін алып отырамыз. Бәрекелді. Сапарай, алдағы жоспарың қандай? Соған тоқталып өтсең. Алдағы жоспар өте көп негізі. Барлығын шетіне орындауға тырысып жатырмын. Негізі осылай тәттілерді пісіріп, үлкен бір цех ашсам деген ойым бар. Соларды дамытып, көп адамды жұмысқа қамтығым келеді. Бәрекелді, тамаша. Алдағы мақсаттарыңа жете беруіңе бізде тілектеспіз. Келіп, таңертеңгі уақытта осындай дүниелерді істеп, таңғы бағдарламада өзіңнің жұмысыңмен, жоспарыңмен бөлісіп жатсың. Толағай табыстар тілейміз. Таңғы тілегін. Бүкіл қазақстандықтарға тілерім. Дендеріңіз сау болсын, ешқашан ауырмаңыздар. Үй іштеріңізді тәттілермен, өздеріңіз жасамасаңыздар сатып алып болсын, қуантуға тырысыңыздар бір-бірлеріңізбен. Тату-тату өмір сүріңіздер. Демек, бірлікте, татулықта болу қажет дейсіз ғой. Үлкен рахмет, қолыңыз дерт көрмесін. Арнайы дәл осылай
таңғы уақытта таңмен таласа, бізбен шарса сапарай келген болатын ерте мен. Енді қазақтар шынында да ерте тұрған әйелдің бір ырысы артық, ерте тұрған еркектің ырысы артық деп тек айтпаған. Ырысыңыз қашанда арта берсін, дәл осындай тәттілермен отбасыңызды, өзге жандарды қуантып жүре беріңіз. Қымбатты көрермен, бізде қонақта болған Сапарай Бектан, ал біз хабарымыздармен қарай Әулеткен Әсем әнімен жалғастырамыз. Әрбір шаңырақта оңтүстік арнасы қосулы болсын.